Жетсай ауданында ел тәуелсіздігінің 30 жылдығы қарсаңында жаңа мектеп пайдалануға берілді. Заман талабына сай салынған заманауи үлгідегі білім ордасы нөмірі 7-ші Тұран мектеп гимназиясы деп аталады. Нысанның салтанатты ашылуына келген Жетсай ауданының әкімі Мұрат Қадырбек пен Түркістан облыстық мәслихатының депутаты Темір Қырықбаев, аудандық мәслихат хатшысы Әлихан Утанов және мәслихат депутаттары ұстаздар мен оқушыларды қуаныштарымен құттықтады. Жетсай қаласындағы 1200 орындық Тұран мектеп гимназиясының құрылыс монтаж жұмыстары 2019 жылы басталған. Нысанның жалпы құны 1 миллиард 237 миллион 787 мың теңгені құрайды. Тапсырыс беруші Жетсай аудан әкімдігінің құрылыс бөлімі болып табылады. Ағымдағы жылдың құрылыс жұмыстарына бюджеттен 112 миллион 378 мың теңге қаржы қарастырылып, нысан ел тәуелсіздігінің 30 жылдығы аясында пайдалануға тапсырылып отыр. Жалпы елбасымыздың жыл сайынғы жолдауында, президентіміздің жолдауында осы білім саласына әрбір Қазақстан Республикасының баласына өсіп келе жатқан ұрпаққа сапалы білім беру мәселесіне ерекше назар аударылады. Сондықтан да ауданымызда осындай жылдың басынан бастап 4 жаңағы мектептің құрылысы аяқталып отыр. Олардың бәрі пайдалануға беріледі. Осының бәрі жалпы келешек ұрпақтың біліміне деген қамқорлық деп таныңыздар. Алдағы уақытта осы мектептен көп-көп алтын белгі егерлері шыға берсін. Осы Қазақстан Республикасының тәуелсіздігін тұғырлы ететін білімді азаматтарымыз, дамыған 30 мемлекеттің қатарына қосатын білімді азаматтарымыз шыға берсін. Сондықтан да барлықтарыңызға осы білім алу саласында, білімнің сапасын көтеру саласында қызметтеріңізге тек қана сәттілік тілеймін. Рахмет. Салтанатты лента қию рәсімінен кейін қонақтар мектепті аралап көрді. Сынып бөлмелері мен ондағы оқу құралдарымен танысты. Стандартқа сай салынған спорт залындағы волейбол, баскетбол, үстел теннисі және футбол сынды спорт түрлері бойынша оқушыларға жасалған жағдайларды көзбен көрді. Мынау Жылсу ауыл округі Бақонс елді мекенінде бір 300 орындық мектебіміз бар. Олар да бітіп тұр. Осы мейрамнан кейін тапсырамыз. Одан кейін мына атамекеннің орталығында да 300 орындық мектеп бітіп тұр. Жаңа жылдың қарсаңында оларды да тапсырамыз. Олар да қазір толық біту үстінде. Мына 1200 орындық мектепті толық асты жетіген жауапкершілігі шектеулі серіктестігі салды. Ал анау жаңа Жылсудың Баққонысындағы 300 орындық пен атамекен ауыл округінің орталығындағы 300 орындық мектепті Өмірзақ жауапкершілігі шектеулі серіктестігі салды. Жалпы мына 1200 орындық мектеп, ол екеуі 300-ден 600 орындық мектеп. Осы бізге биылға мынау жоспар бойынша берілген осы үш мектепті тапсырып жатырмыз. Мектепте физика, химия, информатика кабинеттері, мультимедиалық және лингафондық кабинеттер соңғы үлгідегі технологиялармен жабдықталып, мектеп оқушыларының сапалы білім алуына барлық жағдайлар жасалған. Мұнда спорт залы, зертхана кабинеттері мен тігін шеберханасы да бар. Жаңа білім ғимаратының ашылғанына қуанған жетсайлық ағайын мемлекетке және осы игілікті іске күш жұмсаған барлық сала мамандарына өз алғыстарын білдірді. Тәуелсіздігіміздің 30 жылдық мерекесінің қарсаңында бізге аудан құрылыс бөлімі, аудан әкімдігі кереметтей ғимаратты сыйға тартып отыр. Біз алдыңғы Мұсабаев көшесінде орналасқан нөмір 7-ші Тұран мектеп гимназиясы күні бүгінгі күнге дейін 3 ауысымдық бойынша оқып білім алып келіп едік. Ал міне мынау егемендігіміздің, тәуелсіздігіміздің 30 жылдығында біздің болашақ білімді ұрпақтың қолында болатын болашақтарымызға кереметтей осындай ғимарат сыйға тартып отыр. Біз аудан басшысы Қадырбек Мұрат Болатұлына үлкен алғысымызды білдіреміз. Жалпы ұжымның атынан, ата-аналардың артынан және осы жерде тәлім тәрбие алғалы тұрған 1200 оқушымыздың артынан. Барлықтарыңызды тәуелсіздік мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Егемендігіміз тұғырлы болсын, еліміз мәңгілік ел болсын. Бүгін міне көптен күткен Тұран мектеп гимназия өзіміздің мектебімізге келіп жеттік. Өте қуаныштымыз бәріміз. Мен ғана емес, бүкіл оқушылар, бүкіл 1-ші сыныптан 11-ші сыныпқа дейін оқушылар дән риза деп ойлаймын. Заманауи жабдықтар жабдықталған. Өте керемет, бәрімізге ұнап жатыр. Құрылысы 2019 жылы басталған білім ошағы қысқы демалыстан соң 3-ші 90-да оқушыларды білім нәрімен сусындауға толықтай дайын. Жомарт Бегімбет, Нұрберік Тұрғын, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.